Алан бүбі жүздік маржанене. Менің сөгімді жерге бербесіңірі, Қырғызстанды көп қырсы қаптайды. Мұндан 4 жыл мұрын, көрігіштір алан бүбі жүздік маржанененің сөгі жерге берілбесе, Қырғызстанда қырсық, бөді өлім көп болып, өлкіні қиыншылық қаптайды деп айтқан. Бұл көрінішке куә болған Абдул Бақыт атаны маякке тарттық. Саламатсыз ба, Абдул Бақыт ата? Мұндан 4 жыл мұрын сіз жоғарғы кеңеске хатменен қайрылып, Борбор шарымыздағы тарих музейіндегі қайыптан аты қойылған алан бүбі жүздік маржан ененің сөгін тез арада жерге бербесе, Қырғызстанды қырсық қаптайды деп айтқаныңыз есімде. Мемлекет көңіл бұрбай қойғанда аркимден соопчулукка акча сұрап, Қырғызстанды қырсықтан Кудай сақтаса екен деп боз үй тігіп, түлі өткөрдіңіз еле. Менің таң қалғаным айтылған сөз үшін шығып, Қырғызстанда бөді қырсықтар көп болды. Ошол көрініш бойынша айтып берсеңіз болуы. Қайыптан аты қойылған алан бүбі жүздік маржан ене туралы 2014 жылдан бері айтылып, ал туралы көрігіштерге түрді аяндар түшті. Аяндың бары болды. Жоғарғы сөздерді аян арқылы оқығаннан соң, тақтау үшін тарих музейіне барсам шындық екен. Анан музейдің директорымен сөйлесулерді жүргізгім. Тарих музейіндегі тауыпта жатқан ененің жылаңаш денесін көріп аябай кейідім. Ол тұрып Құран оқыдым. Ошондан кейін түн ұйқым түгел болбой. Ошол ененің сөгін жерге бергенге әрекет қыла бастадым. Бұл емне деген шумдық. Өлген адамдың сөгі де экспонат болуы. Қайтыш болған адамдың сөгі жерге беріліш керек та. Қаза болған адамдың сөгін жерге бермейін, адамдардың рухы, арбағы сыртта қалып қалады. Арбақтың бар екенін бары біліп тұрып білбегенге салғаны мені таң қалтырады. Қырғыз болғандан кейін, ене болғандан кейін, ененің сөгін жылаңаш музейде жатқаны мені өте таң қалтырды. Ошентіп қылымдарды қарытса да чиребеген сөгдің иесін изилдегім келіп, тарих музейінің директорына барды. Көрсе ал сөк 6-шы қылымға таңдық екен. Қазып алғанда бір жерден 2 сөк шыққан, бірі жердің үстіне алып шыққанда бат іле ұшаланып түсіп қалған, бірі ұшыл ененің сөгі екен. Бұл ененің сөгі ұшаланбай бүтін сақталып қалғанына қарағанда, Құдайға жаққан адам болған үшін сөгі сақталып қалған. Ененің сөгі жер үстіне қазылып алынғаннан кейін шын іле өлкеде қырсық қаптады. Уағында ешкім ұқпады. Менімше музейдегі ене дағы Қырғыздың батыр қызы болған. Уағында біздің енелер қадимкеде еркектер менен тең тайлашып, найзасын алып жоғы шыққаны айтылып еле келе жатпай ба? Ененің сөгі Қырғызстанның қайсы аймағынан табылған? Баткен облысының Қарамағайлынан қазып алынған. Қазылып алынған сөгі Бишкекке тарих музейіне экспонат қатары алынып келінген. Ененің қырғыз екеніне емне дәлел бола алады? Ененің қырғыз екеніне дәлел көріні өле тұрады. Ененің сөгі арча тауыпқа қойылған. Жанында бұйымдары да болған. Тілекке қарсы қазып алынғанда бұйымдар жоқ болып кеткен. Ал 27 жаста қаза болған деген ой бар. Анкені қазылып алынған тауыттың жанынан 27 дәнек табылған. Рух ойлайды. Аның қары бар деген шын ба? Мен тарих музейіне барсам, Аравиядан келген шейх бар екен. Тілмечі менен сүйлөшүп, сөөктү жерге берүү тууралуу аңгемелештик. Алардагы көп нерсени айтты. Ооба, адамдын бир канча жыл мурун кайтыш болсо дагы анын руху тирүү болот. Рух каарданат. Музейдеги сөөгү элдин астында жылаңаш жатканы рухтун ачуусун келтирген. Ал бир канча айтымчыларга аян берип, менин сөгүмдү жер астына бербесиңер өлкөнү кырсык каптайт. Бөдө өлүм көп болот деп айткандыктан чоңдорго түшүндүрүү үчүн аягым тешилбедиби? Аларга какшап түшүндүргөнчө арадан 4 жыл өтүп кетти. Чын, рух ыйлайт, кыйналат, муну баары билет. Кыргыз эненин руху, жан дүйнөсү зыркырап жатат. Так ушул эненин зыркырашы кыргыз элине таасир этүүдө. Эненин руху да кыйналып жатат. Арбакты ыйлотпоо керек. Кыргыздын ар тарапты кыйналып жатканы так ушул эненин рухунун көз жашынан болуп жатат. Кайсы кыргыз ата бабасынын арбагын эстебейт. Өлүктү жерге бергенден кийин Куран окуп гана эскерүү зарыл. Сөгүн чыгарып алып экспонат кылып, ар кимге тамаша кылдырбай. Сиз мурдагы жогорку кеңештеги эл өкүлдөрүнө кайрылдыңыз эле. Кандай жыйынтык болду? Қат көтеріп алып, ұшыл ененің ұйын тоқтатып жерге берелі, қырғызды қырсықтан сақтап қалалы деп чурқаған жерім қалбады. Өзің білесің, жана күбесің, бұл ененің сөгін жерге беру үшін қандай ғана қиыншылық көрбедім. 4 жылы аяғым талығыша ары бері чурқадым. Ақыры айлам құрып, президентке қайрылып көрейінші деп Алмазбек Атамбаевқа қат жаздым. Ұшыл кешіге терең разымын. Қатым жауапсыз қалған жоқ. Ал кешіде маға қатқа жауап келді. Атамбаев Маданият министрлігіне, өзгеше қырдалдар министрлігі, муфтиятқа, айыл өкіметіне тапсырма беріптір. Атамбаевтың мындай қыра ақылығына таң қалып, разы болдым. Сөкті қайра жерге беру сізге, жана сіздің топқа өте қиыншылық алып келді бе? Эмнесін айтасын, тарих музейінде ененің сөгін тарихи балу экспонат деп чечим чығарып қойыптыр. Адамның сөгі де балу экспонат болчу еле, болғанда да Қырғыз мамлекетінің балу экспонаты деген беренеге тақап қойған. Музейге жерден қазылып алынған балу бұйымтайындарды экспонат қылып кіргізсе болады. Адамның сөгін балу экспонатқа кіргізіп қойғаны, азырқы адамзатының деңгейін, ақылдың тайқылығын көрсетіп жатады.
Ай бул адамдын сөөгү да, сөөктүн ээси Кудай менен жер, мамлекет эмес. Мына ушуну далилдеш үчүн 4 жыл убакыт өттү. Жогорку кеңештин бардык фракцияларына жана эл өкүлдөрүнө пачка-пачка каттар жазылды. Эми карагыла, өткөн чакырылышта 40 аял депутат болгон экен. Эркектер түшүнбөсө ушулар эненин үнүн түшүнөр деген үмүт менен кайрылдым эле. Тилекке каршы үн да каткан жок. 2 депутат аял кат жазган болду. Калгандары тактоо гана жүргүздү. Алар болгону маданият министри Камила Талиевага кароого жиберди. Ал киши бул окуяны элге жарыялабоо керектигин айтты. Тилекке каршы Камила Талиева да мен айткан эненин жылаңач денесин жерге бергенге жардам бере албады. Тез эле кызматынан кетти. Экинчи маданият министри Алтынбек Максутов дагы бул окуядан кабардар болуп, эненин сөөгүн жерге бергенге болгонго күчүн жумшады. Ага кайрылсам менин айткандарымды ал деле туура кабыл алды. Академик, муфтия жана археологтор катышкан жыйын өткөргөнгө да жардам берди. Жыйында сөөктү жерге берели десек баары каршы чыкты. Аларга сөөктүн ээси ким десем эч ким жооп бербейт. Алардын максаты жерге энени бербеш керек. Кыскасы ит жыгылыш болду. Ошентип 3 конференция өткөрүп, чуркап жүрүп энени жерге берүү жыйынтыгы чыкты. Эми тарых музейинде турган апанын сөөгү жакын арада өз жайына берилип, буйруса апанын руху тынч алат. Ата бабалардын руху разы болот. Ааламда тынчтык болот. Эсиңиздерде болсун, адам жаралып каза болгондон кийин деле руху эч качан өлбөйт. Бирок мындай арбакты кордо руханий дүйнөбүздүн жардылыгы, ой максаттарыбыздын кыскалыгы, билимибиздин төмөндүгү. Эми апанын сөөгү жерге берилгенде баары жакшы болот деген тилекте турам. Манас атабыздын арбактары, кайыптары бизге ыраазы болот. Кыргыз касиеттүү калк. Кудайды таануу асма менен жердей. Бардык нерсени Кудай жараткан. Ата бабаларыбыз өсүп жаткан чөпкө аяр мамиле кылганы баарыбызга маалым. Дегиле тарых музейинде иштеген кызматкерлерге кандайдыр бир белгилер байкалыптырбы? Себеби Аалам бүбү жүздүк Маржан эненин кыргыз элине каары барган сайын күчөп бара жатканын угуп калчу болдук. Бир күнү директор чалатмага: «Келиңиз, музей талкаланды, эмеректер күйүп жатат. Сиз баарын айткандан бери сатып алган боз үй күйүп кетти. 3 видеокамера турат. Кандай өрт чыкканы белгисиз. Мурун түн ичинде күзөттө бир адам калса, азыр 4 адам кучакташып жатабыз. Апанын руху ары бери басып жүрөт. Күзөттө тургандар акыркы күндөрү кызматынан кете баштады» дейт. Көрдүңбү, рухту жерге бербесе арбак өзү иштей баштайт. Барсам азыркы министр Түгөлбай Казаков бар экен. Ага баарын түшүндүрүп бердим. Түгөлбай мырза маселени жеринен чечти. Сөөктү ушул жерден алып чыгып жерге бергенге аракет кылам деди. Түгөлбай Казаковдун көз карашынан менин айтып бергенимдин баарын жан дүйнөсү менен сезип турганын байкадым. Ырым жырымдын жасап, эненин үстүнө ак материал жаптырып койдук. Мына Түгөлбайдын жеткен кыра акылыгы. Ошентип Аалам бүбү жүздүк Маржан эненин жерге берилишине Алмазбек Атамбаев менен Түгөлбай мырзанын салымы өтө чоң. Мен өтө терең ыраазымын дейт сыйкырдуу көзгө көрүнбөгөн нерселерге көп жолу күбө болгон Абдул Бакыт ата. Жакын арада президент Алмазбек Атамбаевдин тапшырмасы менен өкмөттүн көзөмөлү менен Аалам бүбү жүздүк Маржан эненин сөөгү кайрадан өзүнүн ордуна, Баткен облусуна караштуу Карамык айылына коюлат деп кошумчалады Абдул Бакыт ата. Эске сала кетсек, Аалам бүбү жүздүк Маржан энени бир нече көрөгөчтөр. Сөөгү жерге берилбесе Кыргызстанда бөөдө өлүм көп болуп, өлкөнү кыйынчылык менен кырсык каптайт деп 4 жыл мурун айтышкан. Ага далилдер бар.